Дәмінің күштісін ай. Сәлем достар, қалайсыздар? Менің арнама қош келіпсіз. Мен сіздерге осындай дәмді пирожный жасауды үйретпекшімін. Өзім жасап рахаттан чай іштім. Дәмі деген, в общем, керемет қой. Қараңшы, үші дайындалып өте тез. 5-ақ минуттың ішінде жасайсыз, духовкаға саласыз, болды, өзі піседі ғой. Керемет. Онша тәтті жемейтін менің апатжам да сүйіп жеді. Күшті енді, прямо күшті тестасы. Ол үшін бізге керек заттар. Вот, жұмыртқа 3 штук, 2 бақал күм шекер, 600 грамм ұн, варенье. Мен творожныйды полный жасаған жоқпын, себебі менің үйім әртүрлі жегісі келеді бір жеген кезде. Сол үшін вот өріктің вареньясы және творогпен жасадым. Қараңыз, ол үшін сары майымызды аламыз. Менде татарский сары май, 200 грамм сары майды алып, ертіп аламыз. Суығаннан кейін оған ұн қосамыз. Ұнды қосқаннан кейін кішкене үстіне чайный сода тамызып жібереміз, 3 граммдай. Сосын араластырамыз. Ұнды жаймен қосып араластырамыз. Құм секілді болу керек сіздің араласпаңыз. Бұны илеп қамыр істемейміз. Құм секілді ұнмен сары майды араластырып аламыз. Мінекей, қараңыз, жақсылап мен сіздерге көрсеттім. Міне, ұнта құм секілді болып тұр. Осының үстіне 200 грамм жаңағы бір бақал қантымызды саламыз. Қант салғаннан кейін тағы жақсылап араластырып аламыз. Екі қолыңызбен үйкеп жақсылап араластырып алсаңыз болады. Ең сіздің уақытыңыз кететін жері осыны үйкеп араластырып алу ғана. Бұның өзіне бір 3 минут кететін болса, үстіне салмасын саласыз, духовкаға саласыз, болды. Дәмді пирожный шығады. Тез-ақ жасап жерсеңіз болады, басқа тірліктерді жасап жүрген кезде. Мінекей, қараңыз, үстіне салу үшін творогты ыдысқа салып аламыз. 200 грамм творог. Оның үстіне 3 жұмыртқаны шағып аламыз. Жақсылап қолмен араластырып жібереміз. Қараңыз, оның үстіне 200 грамм 2 бақал қантымызды саламыз. Тағы араластырып аласыз. Мінекей, жақсылап араласып алғаннан кейін, менде многоразовый пергаментный қағаз. Соның үстіне біздің құм сияқты болған теста дейміз бе, не дейміз, осыны салып аламыз. Видеода сіздерге өте түсінікті. Мінекей, мен ортасында кішкене тау сияқты қалдырып жасадым. Себебі менде 2 түрлі үстінде начинкасы. Мына жағына творог пен арғы жағына өрік вареньясымен жасаймын. Соның үшін ортасын кішкене бөліп алдым да, творогты құйып аламыз. Қараңыз, сұйық, әдемі творогымызды құйып алдық. Ал арғы бетіне ise өрік вареньясын саламыз. Қараңыз, өріктің вареньясын төгіп алдық. Болды. Дәмді пирожныйымыз қазір 40 минуттан кейін дайын болады уже. 40-50 минуттың ішінде дайын болады. Мінекей, салып өрігімізді жайғастырып алдық. Духовкаға кеттік. 160-150 градусқа 50 минут.